Қазақтың халық арасында ең кең тараған саз аспабы домбыра. Ерте заманнан қазақ халқының үйінің төрінде домбыра үлілі тұрған, немесе сол үйдің біреуі домбыра шерте білген. 2018 жылдың 12 маусымы күні қоғамдық ұлттық мәдениет пен бірегейлікті сақтау мен қайта жаңғырту идеясының төңірегінде одан әрі топтастыру мақсатында шілденің бірінші жексенбісі ұлттық домбыра күні болсын деген ел президентінің қаулысы шыққан болатын. Бұл мереке Қазақстан халқы үшін, ұлттық руханият үшін ұлан асыр қуаныш болды. 2019 жылы аудан әкімінің басшылығымен 1000 домбырашы бір мезетте күй ойнау керек деген шешім қабылданып, аудан, ауыл мектептері мен мәдениет үйінің музыканттарына домбыра шертуге икемі бар. Барлық аудан тұрғындарына домбыра үйрету үлкен міндеті жүктелді. Сол кезде аудан әкімі Әмірхан Біркенұлы болатын, сол кісінің жаңағы идеясы 1000 домбырашы шығару керек дегенді естіген кезде алғаш енді бәрімізде үлкен қорқыныш болды, қалай болады, жинала ма деген сияқты. Бірақ дегенмен де көптеген айлардағы жұмыстың нәтижесі сол домбыра күнінде 1000 домбырашы ойнағандағы кездегі әсер әлі күнге шейін есімде. Домбыра аспабында ойнау тәсілдерін меңгеру үшін барлық аудан тұрғындары жұмыла ат салысты. Осылай төккен тер, еңбектің жемісі 2 шілде ұлттық домбыра күні 1000 домбырашы бір мезетте екі күй орындаған мереке күні болды. Домбырашыларға кәсіби музыкант Қылдыбай Олжас Жұмабайұлы дирижерлық етті. 1000 домбырашының барлығы аудан әкімінің алғыс хаты, қарт домбырашы, ең жас домбырашы анықталып марапатталды. Биылғы жылы облысымызда домбыра күні кең көлемде аталып өтілу жоспарлануда. Яғни Арқалық қаласы биыл 2000 домбырашы шығарып, эстафетаны бізге, яғни Амангелді ауданына табыстайтын болады. Бізде өз кезегіміз өз межемізден түспей, сол 1000 домбырашыны қайтадан жинап, соған жұмыс жасап жатырмыз қазіргі уақытта. Тобыл-Торғай өңірінде тұңғыш рет домбыра күні осындай көлемде біздің ауданда ұйымдастырылғаны мақтаныш сезімін оятты. Қастерлі аспапты ұлықтаған мерекенің қуанышы халықаралық рекордтар кітабына тіркелгенімізбен жалғасты. Тіркелгенін растайтын сертификат Сочи қаласынан келіп, қазіргі таңда аудандық мемориалдық мұражай төріне орналасты. Одан кейін енді эстафетаны біз Жангелдин ауданына тапсыратын боламыз. Солай-солай облысымыздың барлық аудан қалалары кезегімен эстафетаны қабылдап отыратын болады. Қорытындысында 7000 домбырашы биыл 7 күй орындайтын болады деп үлкен алдымызға мақсат қойып отырмыз. Енді өз кезегімде барлық осы облыстың өнерпаздарын осы үлкен дайындық барысында атсалысуға шақырамын. Сіздер болып, біздер болып, биылғы жылға осы үлкен мерекемізді атап өтсек деген тілегім бар. Домбыра қазақтың жаны, рухы. Қазақ пен домбыра егіз ұғым. Домбыра күнінің ұлттық мерекеге айналуы көнеден жеткен рухани байлығымызға берілген лайықты баға.